Солтүстік Қазақстан облысы биыл өзінің 80 жылдығын атап өтпек. Шілде айында болатын мерейтойға орай қалада халықаралық конференция мен түрлі шаралар өтеді. Бұл орайда тілшіміз Ақбөпе Таңырберген облыстық мұрағатқа бас сұғып өңірдің 80 жылдағы дамуы мен құрылу тарихы жайлы мағлұматтармен танысып қайтты. Ақмола губерниясы, Қызылжар округы, Петропавл ауданы және Қарағанды облысы. Қазақ АКСР-ның кезінде өмірдің аумағы мен айдары бір емес сан мәрте өзгертілген. 1936 жылдың 29-шы шілдесінде ғана ресми түрде солтүстік Қазақстан облысы атауын алған. Бұл шешімнің қабылдануына Қарағанды облысының мына картадағы аумағының тым үлкендігі себеп болған. 25 ауданнан тұрған 100 мыңнан астам шаршы метрден, километрден тұратын территорияны қамтыған үлкен облыс болатында. Қостанай облысының бір ауданы құрамына кірді, Ақмола облысының құрамы, сосын тіпті Көкшетау қаласы да солтүстік Қазақстан облысының орталығы болған болатын. Еліміздің әкімшілік аймақтық бөлінісіне қарамастан Петропавл әрқашан орталық қала статусында болған. Бұған сақталған құжаттар куә. Кезінде Қарағанды облысының құрамында болған, қазіргі солтүстік өңірге қатысты барлық деректер мен қаулылар, өкімдер мен биліктің шешімі осы мұрағатта сақтаулы. Оларды негізге ала отырып, қызметкерлер анықтама кітап құрастырған. Мұнда өңірдің әр ауылы, ондағы халық саны, атауларының өзгеруімен бірнеше ауылдың бірігуі сынды 1936-2007 жылдар аралығында орын алған әр ұсақ өзгеріске түбегейлі жазылған. Оны өңірдің 80 жылдық мерейті ойна ора екі тілле қайта басып шығару жоспарланып отыр. Бүгінгі күні солтүстік Қазақстанымыздың территориясы 100 мың шаршы километрға жуық. 600 мыңнан астам халқымыз бар. 5 қаламыз, оның біреуі сол орталығы Петропавл қаласы, және 4 қаламыз бұл Мамлютка, бұл Булаева, Сергеевка, сосын Тайынша қаласы. Кейінгі басылымдардың қатарында облыс құрылған сәттен бастап тағайындалған жетекшілер жайлы кітап та бар. 80 жылда өңірге 23 азамат басшы болған екен. Алғашқы жетекшілік қызметі Якут Максим Амосов атқарыпты. Оның кабинеті бұрынғы Обком партиясының ғимараты, қазіргі ЦУМ дүкенінде орналасқан. Біздің өңірге қатысты барлық мағлұматтарды оқып, өз еңбегін жинақтап жатқандардың қатарында магистрант Әсемгүл Темірова да бар. Қанша халық болды облыс болып құрылған шақта, және де біз айтамыз 1931-32 жылдары дейміз, ашаршылық болды дейміз, осы кезде қанша халық қырылды мысалы, сондай тақырыптар, жаппай террор болды дейміз, осы кезде біздің облысымыздың аумағында қандай жалпы қайраткерлер дейміз, адамдар атылып кетті, көптегеніне солардың жалпы тарихына басты назар аударылады. Солтүстік Қазақстан облысы қай кезеңде болмасын еліміздің маңызды аумағы, 80 жыл бұрында қазірде ауыл шаруашылығы және өнеркәсібімен танылған. Бұған құжаттардан бөлек басылымдар да дәлел. Мына 30-шы жылдар шыққан Кеңес ауылы газетінің әр нөмірі сақтаулы тұр. Бұл баспа 1920-29 жылдары кедей сөзі, одан кейін бостандық туы, кейін барып Кеңес ауылы деп атау алған. Кезінде Сәбит Мұқанов редакторлық еткен баспа қазірде солтүстік Қазақстан атауымен өңірдің барлық тыныс тіршілігімен оқырмандарды хабардар етіп отыр. Ақбөпе Таңырберген, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.